Түркістан қаласы, Расул Есетов атындағы номер 20 жалпы орта мектебінің 5 сынып оқушысы Исматуллаева Севинч. Абай Құнанбаев интернатта оқып жүр. Интернатта оқып жүр талай қазақ баласы. Жаңа өспірім көкірім, бейне қолдың саласы. Балам закон білді деп қуанар ата-анасы. Ойда жоқ олардың шариғатқа шаласы. Орыс тілі жазуы, білсем деген таласы, прошение жазуға тырысар кесе шамасы. Ынсапсызға не керек, істің ақ пен қарасы, нан таппаймыз демейді, бүлінсе елдің арасы, іждихатсыз, мехнатсыз табылмас ғылым сарасы. Аз білгенін көпсінсе, көп қазаққа епсінсе, кімге тиер панасы? Орыс теріс айтпайды, жаман бол деп оларды, қаны бұзық өзі ойлар, қуменен сұм боларды. Орыста қалар жаласы, ойда жоқ бірінің Салтыков пен Толстой, я тілмаш, я адвокат болсам деген бәрінде ой, көңілде жоқ санасы, ақылы кімнің бар болса, демес мұны тіл ащы, айтыңызшы болсаңыз. Здравомыслящий, ақыл айтпай ма ағасы, пайда ойлама, ар ойла, талап қыл артық білуге, артық ғылым кітапта, ерінбе.